Сәлеметсіздер ме оқушылар, сіздер мен Заңғар ағай. Бүгінгі видеомызда 6 сынып математика, БЖБ 490, яғни 490-дағы бөлім бойынша жиынтық бақылауларыңыздың сұрақтарын талқылайтын боламыз. Лайк басыңыздар, комментарий қалдырыңыздар, достарыңызға осы видеомен бөлістеңіздер, бір діннен күшті болатын еді. Сонымен бүгінгі видеомыздағы сұрақтар мынандай болады. Бірінші нұсқа, екінші нұсқа деудің қажет жоқ, мен бірақ нұсқа көрсетемін, бірақ сұрақтар бірдей болады, балалар. Осындай сандар қатарына жұмыстар істейсіздер, одан кейін екі айнымалысы бар сызық теңдеулерді екі тәсілмен шешесіздер. Осындай сұрақтар. Қазір осы видео арқылы түсініп алсаңыздар, өздеріңіздің сұрақтарыңызды, жұмыстарыңызды орындай аласыздар деп ойлаймын. Сонымен бастайық. Так, мысалы, бірінші сұрақ. Мына сандар қатары берілген. Осы сандар қатарының арифметикалық ортасын, өзгеру құлашын, қатар модасын және медианасын табуларыңыз керек. Сонымен бірінші балалар, сандар қатары берілген кезде осындай барлығын табу керек болатын болса, арифметикалық орта, өзгеру құлаш, қатар, мода, барлығын табу керек болатын болса, сіздерге ыңғайлы болады мынаны өсу ретімен жазып алған. Өсу ретімен. Яғни, бізде ең кішісі бізде 3 болып тұр. 3, одан кейін бар 5, одан кейін бар 7, 3, 5, 7, одан кейін 18 екі рет кездескен екен көріп тұрғандарыңыздай. 18 мен екі рет кездескен. И потом 19 мен 21. 19 және де 21. Осылай өсу ретімен жазып аласыздар. Енді барып арифметикалық ортасын табамыз. Арифметикалық ортасын табу үшін осы сандардың барлығын қосасыздар да, қанша сан қостық, соншаға бөлесіздер. Қанша сан қостық, соншаға бөлесіздер. Мен қазір көріп тұрғандарыңызда 7 сан мына жерде. 1-еу, 2-еу, 3-еу, 4-еу, 5-еу, 6-еу, 7-еу ма? Бәрін қосамда 7-ге бөлем. Мінекей. Так, бәрін қосатын болсам, неқтағы сандардың барлығын қосатын болса, менде шығады 91. 91. И о 91-ді 7-ге бөлем. По-моему, 91-ді бөлетін болсақ 7-ге бізде 13 шығады. Яғни, менің қазір арифметикалық ортам 13 болып тұр міне. Арифметикалық ортасы 13. Так, енді өзгеру құлашы келесі. Арифметикалық орта. Өзгеру құлашын табу үшін, балалар, жаттап алыңыздар. Ең үлкенінен, яғни ең шетінде тұрған, ең үлкенінен 21-ден ең кішісін азайта саласыздар. 21-ден 3-ті азайтасыздар, сіздерде 18 болады. Өзгеру құлашы 18. Қатар модасы енді келесі кезекте сұрақ. Қатар модасы дегеніміз, оқушылар, қай сан жиі кездесті сол болады. Мысалы, бізде 18 деген екі рет кездесті, қалғандар бір-бірден кездесті. Сонда менің жағдайымда қатар модасы 18 болады. 18. Қандай да бір сан 3 рет кездессе, сол сан болады. Яғни, көп кездескен, мынақта 2 рет кездескен ғой ең көп. Сондықтан модасы осы 18 болады. Егер еш қайсысы қайталанбаса, барлығы бір-бірден кездессе, онда модасы болмайды. Модасы жоқ деп жауап бересіздер. Менің жағдайымда модасы бар. Сіздерде де осындай болатын шығар сұрақтарыңызда. Енді келесі медианы, соңғысы. Медианасын табу үшін сандар қатарын оқушылар. Сандар қатарын медианасын табу үшін біз өсу ретімен жазып алдық қой. Өсу ретімен жазып болғаннан кейін барып, осы сандардың дәл ортасында тұрғаны сіздердің медианаларыңыз болады. Көріп тұрсыздар ма, 18 саны дәл ортасында тұр. Мына жақта 3 сан, мына жақта 3 сан, оң жағында, сол жағында 3-3 саннан дәл ортасында 18 тұр. Осы 18 сіздерде медианасы болады. Мінекей. Оп-оңай, балалар, медианасы болады. Енді сіздерде сұрақ болуы мүмкін, ағай, 7 деген осындай тақсан кездесті ғой, иә? Ортасы табу оңай ғой, мысалы, 1, 4, мысалы, 6 деген 3 сан кездессе, ортасын табу оңай, иә? 4 бола салады. Ал егер де былай болса ше, жұп сан кездессе, ортасында сан жоқ қой. Бұндай кезде, егер де жұп сан кездесетін болса, осы ортасында тұрған 2-ін қосасыздар да 2-ге бөлесіздер. 2-ін қосасыздар, сосын 2-ге бөлесіздер. Сіздерде медианасы 5 болады. Бірақ сіздерде, по-моему, осылай жеңіл түрі келетін шығар. Сонымен бірінші сұрақ түсінікті болды ма, балалар? Әдемілеп тұрып комментарий жазып жіберсеңіздер, достарыңызға таратып, күшті болатын еді. Сонымен келесі сұраққа өтеміз. Екі айнымалысы бар сызықтық теңдеулер жүйесін алмастыру тәсілімен шешіңіздер дейді. Так, алмастыру тәсілімен шешу. 5х қосылған 4y тең болады 15 және де 3x қосылған 4y емес, мына жерде 5x қосылған y-ге. 3x қосылған 4y тең болады 26. Вот осылай. Алмастыру тәсілімен шешу дегеніміз, маған бірінші теңдеуден өзіме ыңғайлы болып тұрған тауып, екінші теңдеудегі орнына апарып қоямыз. Яғни, бірінші теңдеуден мен y-ті x арқылы өрнектеймін. y-ті қалдырамын да, қалғандарын бәрін жіберем. Яғни,
плюс 5x деп тұр, онда минус 5x деп теңдіктің арғы бетіне жіберем. Сонда менің жағдайымда y-ның мәні 15 минус 5x болып тұр. 15 минус 5x, на y-ның мәні. Осы 15 минус 5x-ті анау астындағы теңдеудегі y-ның орнына апарып қоя сала, мына жерге апарам сол санды. Сонда қалай болады? 3x қосылған 4, 4 көбейтілген y қой, сол y-ның орнына ананы қоям. 15 минус 5x тең болады 26. Сонда 3x қосылған 4-ке 15-ті көбейтетін болса 60, 5-ке 4-ті көбейтетін болса 20x тең болады 26. 3x минус 20x дегеніміз минус 17x болады. Ар жақтағы 26-дан 60 азайтатын болсаңыздар, сіздерде болады 34. Минус 34 болады, мынақта минус 17x. Минусқа минусты бөлсе плюс балалар, 34-ті 17-ге бөлетін болса 2. Менің жағдайымда x-ның мәні 2 шықты. Мен барамда осы мына жердегі x-тің орнына 2-ні қоя салам, чтобы y-ті табу үшін 5 көбейтілген 2. 5-ке 2-ні өйтетін болса 10, 15-тен 10-ды азайтатын болса 5. X-ның мәні 2 шықты, y-ның мәні 5 шықты. Жауабын жазған кезде былай: бірінші x-тің мәні, потом y-ның мәні жазасыздар. Міне жауабы. Екі айнымалысы бар сызықтық теңдеулер жүйесін алмастыру тәсілімен шешу дегеніміз осы. Түсінікті болды ма оқушылар? Комментарийге жазыңыздар. Мен соңғы сұрағыма өтейін. Осындай екі айнымалысы бар сызықтық теңдеулер жүйесін қосу тәсілімен шешеміз. Берілген, жазайын, 6x минус 3 y тең болады 12, одан кейін барып 3x қосылған 4 y тең болады 17. Қосу тәсілімен шешу дегеніміз, балалар, екі теңдеуді бір-біріне қосамыз, екі теңдеуді бір-біріне қосамыз. Қосқан кезде қысқарып кету үшін олардың коэффициенттері бірдей болу керек, бірақ таңбалары әртүрлі болу керек. Яғни, қараңыздар. Қараңыздар, мына жоғарыда тұрған 6x минус 3 y тең 12-ге тиіспеймін. Мен мынау астындағы 3x деп тұрғандағы 3-ті 6-ға айналдыру үшін 2-ге көбейтемін. Сондықтан қазір 6x болып қалады ғой, бірдей болады, бірақ таңбасы әртүрлі болу керек. Чтобы минус 6x болу үшін мен минус 2-ге көбейтемін, балалар, міне. Мына теңдеуді, астындағы теңдеуді минус 2-ге көбейтіп атырмын. 3x-ті минус 2-ге көбейтетін болса минус 6x болады. 4 y-ті минус 2-ге көбейтетін болсаңыздар, минус 8 y болады. Тең 17-ні минус 2-ге көбейтетін болсаңыздар, минус 34 болады. Міне, енді осы екі теңдеуді қосам. Ол қалай болады? Кәдімгі 6x минус 6x, бір-бірінің жанарасы қоя, минус 3 y, минус 8 y. И теңдейімізді теңдіктің арғы бетіндегілерін қосасыздар, 12 минус 34. Қосқан кезде әр қайсыны өзінің таңбаларымен жасып қоя саласыздар, балалар. Так. Міне сонда 6x-тан 6x азайтса 0 емес па? Минус 3 y, минус 8 y дегеніміз минус 11 y болайын деп тұр. Ал 34-тен 12-ні азайтатын болсаңыздар, бізде 22, яғни минус 22 ғой. Минус пен минус плюс болады, 22-ні 11-ге бөлетін болсаңыздар 2, y-ның мәні 2 шықты. Болды, өзіме ыңғайлы болып тұрған бір теңдеуді аламын, сол жерге 2-ні қоямын, мен біріншісін ала салайын мына жердегі, y-тің орнына 2-ні қоя салам. 6x минус 3 көбейтілген y емес, ояға 2-ні қоям. 6x минус 6 тең 12, 6x минус 6 плюс 6 болып барады да 18, 18 6-ға бөлетін болса 3. X-тің мәні 3, Y-тің мәні 2, міне біздің есебіміздің жауабы. Мінекей осылай шығады, балалар. Бәрі түсінікті болды деп ойлаймын, енді осы видеоға көмек болып, өздеріңіздің жұмыстарыңызды орындай аласыздар деген ойдамын. Жалпы, 6-шы сынып математика 490-дағы осы маңызды тақырыптарының бірі, БЖБ-ларыңызды орындап қойсаңыздар да, әлі БЖБ тапсырмасаңыздар да, бұл есептер арқылы осы математика 6-шы сынып 490-дағы маңызды деген тақырыптарды бір қайталап түсініп алдыңыздар деген ойдамын. Видео көмегі тиді деп ойлаймын. Келесі кездескенше сау болыңыздар.